Сабақ жазылады. Ал экранға назар аударайық. Өткенде біз осы ыңғайлас салласқа байланысты сөйлемдерді құрай алмай кішкене қиналған болатынбыз, иә. Сонымен ыңғайлас саллас құрмаластың жалғаулық шылаулары. Қанекей? Ешқайда қарамай айта аламыз ба? Да, те, та, те. Және әрі. Да, де, және әрі. Та, те десек, музыкамыз бұзылып қалады, иә. Та, тені іштей біліп тұрамыз ғой. Да, де, және әрі. Құрай алмаған сөйлемімізді құрастыра аламыз ба? Бұл сурет бойынша. Ешкім үндемеді. Келесі қарсылықты саллас. Айтсам бола ма? Айта ғой. Жақыныңды көп мақта, сол кезде ол әлемді құтқарар. Ой, молодец. Керемет. Бұл жерде жалғаулық шылау жоқ, иә? Бұл ыңғайлас саллас. Бір бағытта жүреді, бағыттас мәнді, бірақ жалғаулық шылау жоқ. Өте жақсы. Молодец. Келесі қарсылық саллас. Жалғаулықсыз, жалғаулықты түрмен мысалы келтіріп көрейік. Бұл сурет болмаса да басқасын айтсаңдар болады. Жалғаулық шылаулары. Далада жаңбыр болса да, алайда әйел оған қарамастан далада жүр. Жаңбыр жауып тұр. Алайда әйел соған қарамастан далада жүр, иә? Жарайды. Жаңбыр жауып тұр. Алайда қол шатырсыз далада жүр. Тағы айтсам ба? Айта ғой. Мұнда шылау сияқты керек па? Мысалы, былай айта салсақ, тірілеп өмір сүргенше, тұра өлген жақсы дегендей. Енді өтір, қазір мұндай сөйлем болады, бірақ біздің мына қарсылыққа қалай келеді екен. Өтірден кейін нүкте қойып көріңіз, өтірдің орнына. Көргенше, жүргенше нүкте қойылама. Нүкте қойылмаса, онда ол сабақтас болып кетеді. Біреукені бір түрлі деп санаса да, өзіне ұнайтын затты жаса. Әйел. Жұрттар бұл қылығын бір түрлі санайды, бірақ әйел өз дегенін жасады, иә? Жұрттар оның қылығын бір түрлі деп санайды, бірақ ол бәрібір өз дегенін жасады. Жақсы, келесі бізде түсіндірмелде екі сөз болады, иә? Сіздерге айтарым осы. Менің айтарым сол. Одан кейін себеп салдар салылас. Себебі, өйткені, сондықтан деп себебін түсіндіріп тұр, иә? Кезектес саллас, жалғаулық шылаулары. Біресе, кейде. Бірде, біресе, кейде. Ал талғаулының кіше? Болмаса, өткесе. Не, яки болмаса. Не, немесе, яки болмаса, иә? Ал енді осы сияқты, саллалас құрмалас сияқты, сабақтас құрмаластың 6 түрі болады екен. Бұл шартты бағыныңқы сабақтас, қарсылықты бағыныңқы сабақтас, шартты бағыныңқы, қарсылықты бағыныңқы, мезгіл бағыныңқы, мақсат бағыныңқы, одан кейін қимылсын бағыныңқы, сосын себеп бағыныңқы деген осындай 6 түрі бар екен. Енді неге бағыныңқы? Өйткені мұнда сөйлемде 2 компонент болады да,
Біріншісі екіншісіне бағына байланысады. Бұл деген үтір жібереміз. Егер нүкте қойсақ, оны дұрыс аяқталмай қалады. Үтір жібереміз де келесі сөйлемге бағындырып барып, баяндаушы екінші сөйлемде толық аяқталады. Сонда жоқ дегенде екі сөйлемнен тұру керек. Шартты бағыныңқы сабақтастың жасалу жолы са, се шартты рай арқылы. Егер мынау бүйтетін болса, онда ол солай болады деген сияқты мазмұнда болады. Яғни біріншісінде условия болу керек. Yani былай айтамыз ғой сіздердің тіліңізде. Какой-то бір условия болатын болса, онда ол келесінде соның орындалу мазмұны көрсетіледі. Біріншісінде орындалу шарты көрсетіледі. Мынандай условия болған жағдайда мынандай нәрсе орындалады. Ал мына суретке қатысты кім сөйлем құрайды екен? Айтсам бола ма? Айта ғой. Сен үй жұмысын жасамасаң, паркке бармаймыз. Тамаша. Мұнаға бір қойып тұрған шартыңыз, условияңыз не? Үй жұмысын жасау, иә? Өте жақсы, молодец. Келесі. Оқушылар бар ма? Мына суретке қатысты айтатын. Ойыншықтарыңды жинамасаң, оларды біреу алып кетеді. Жарайды. Ойыншықтарыңды жинамасаң, оларды біреу алып кетеді. Жақсы. Егер анасы. Бар ма? Мына суретке тыңдасаң, мен сені ұрмаймын. Мені тыңдасаң, мен сені ұрмаймын. Сабақтас құрмалас кішкене жеңілдеу екен, иә, бізге. Жақсы. Ал енді қарсылықты бағыныңқы сабақтас, қарсылықты салалас сияқты мазмұнда келеді. Бірақ бір нәрсе орындалайын деп тұрса, екінші нәрсе ол қимылды мүлдем орындатпай тастайды. Мысалға, қарсылықты. Мына бір суретін өшіп кетті. Иә? Қандай сөйлем айта аласыздар? Мына жерде бір қазақтың батырлары. Бір орында тұрса, бір орында тұра. Ой, біз жүре аламыз. Олар қаншалықты айбарлы көрінген. Мына жерде қазақ батырларының суреті ғой. Бірақ тірі адам сияқты қорқынышты емес. Деген мазмұнда. Жақсы. Қарсылықты бағыныңқы сабақтас. Күн бұлттанғанмен жаңбыр жауған жоқ. Дала тұман болғанмен алдымыз біраз жерге дейін көрінеді. Тағы да қарсылықта. Бір қимылға екінші қимыл қарсы шықса. Сабақ басталса да, жоқ, қоңырау соқса да, сабақ басталған жоқ. Қоңырау соғылса да, сабақ басталған жоқ. Яғни бір қимылға екінші қимыл қарама-қарсы келіп тұр деген мазмұн, иә, бұл. Жақсы, ол жерде үтір өзінің орнымен тұр. Нүкте қойып жеке сөйлем етіп ала алмаймыз. Енді мезгіл бағаныңқы сабақтас. Қар жауып, десек, қимыл бола ма, мезгіл бола ма? Ал сөйлемді біз ойластырып көрейік. Мезгіл бағаныңқы сабақтас. Күз келіп, ызғарда келді. Күз келіп, дала сары түске боянды. Сары түске боялды. Ал тағы да қыс келгелі
адамдар жылы киіне бастады, иә? Қашан? Апай оған ертең, бүгін, қазір деген сөздерді қолданса бола ма? Иә, қолданып көріңіз қалай келеді. Күнде. Қар жауған кезде. Қар жауған уақытта. Қар жауа салысымен. Қар жауа салысымен біз далаға ойнауға шықтық. Сонда яғни бірінші сөйлемі уақытты білдіріп тұр екен. Бір мезгілді, бір сәтті білдіріп тұр екен. Мысалға, тағы да қашан, мысалға, Абай үйге кіріп кеткеннен кейін игілік қалған мал мүлкіді жинап алды. Немесе абайлар ұйықтап жатқан кезде сау етіп үйге бір топ адам кіріп келді деген сияқты. Қай момент алдыңғы сөйлем, қай моментте, қай мезгілде соны білдіреді екен. Мазмұны бойынша, иә? Бүгін біз жалпы шолу айтып жатырмыз, кейін жеке-жеке тоқталамыз. Енді мақсат не үшін? Мақсатты көрейік. Мақсат бағыныңқы сабақтас. Қандай мақсатпен? Аққала жасайын деп далаға шықтым. Мен тауға шығу үшін жылы киіндім. Мен тауға шығу үшін жылдар бойы көп тырыстым. Бір күн қарны аштан өлмеу үшін далаға шықтым. Бармақшы болып, иә? Биікке шықпақшы болып, тағы да білім алу үшін десек, иә? Одан кейін Абай. Үшін деген сөзден кейін үтіп қоямыз, мысалға, ол білім алу үшін біраз қалаларды аралады деп беріпті. Не мақсатпен? Осы жерде қоямыз ба? иә, құрмалас сөйлем. Білім, бұл жерде формуласы у тұйық етістік. Сосын үшін деген отан үшін шылаумен келіп тұр, я, одан кейін үтір қойылып тұр. Не істеу үшін бірінші мақсаты қойылып тұр. Екіншісі барып, қалаға білім алуға кетті. Екінші мақсаты қойылып тұр. Сондықтан екі мақсат болғандықтан ортасына үтір қойылды. Яғни бір мақсат болса үтір қойылмайды. Иә, бір мақсат болса үтір қойылмайды. Келесі. Қимылсын бағыныңқы сабақтас. Иә. Мынау енді бір сурет, ортасына қараймыз, шетіне қараймыз, иә, бұл суреттер білесіздер ғой. Қалай болып көрінеді екен? Оған Бұл суретте қайтып көрінеді? Қалай көрінеді? Қандай болып көрінеді? суретке қараған сайын ол қимылдағандай болып көрінеді. Қимылдайтындай. Қимылдайтындай көрінеді, иә? Тағы да бұған қимылсын бағыныңқы сабақтасқа, мысалға, алдыңғы сөйлем, кейінгі сөйлемнің, мысалға, қалай іске асқан қимылын білдіреді. Мысалға, екі қолы дірілдеп, Диас үйге кірді. Тоңғаннан екі қол дірілдеп, екі қол ауыспан үйге кірді, мысалға. Одан кейін қалай шығып кетті үйден? Диас маған айтпастан үйден шығып кетті. Қалай шығып кетті? Айтпастан шығып кетті.
яғни А. тан деген жалғау ма? Айтпастан, бастан, иә, берместен, сосын жүгірген күйі, жүгірген қалпы десе, мұнда ол алдыңғы сөйлем, ол қимылын білдіреді екен. Қимылсын бағынқы сабақтас. Кейінгі сөйлемнің қимылын білдіреді. Келесі бізде себеп бағанның сабақтас. Себеп бағанның сабақтас дегенде апай, мысалға мұз бөлініп су Мұз. бетіне шыққан. мұз, дұрыс айтып отырсыз. Мұз не істегендіктен? Қақ айырылғандықтан. Қағайылғандықтан адам суға құлап түсті деген дейді. Адам суға құлап түсті. Күн жылы болғандықтан өзен мұзы екіге айырылды десе де болады. Не себепті өзендегі мұз айырылып жатыр? Күн жылы болғандықтан. Келесі тағы да қандай себеп болуы мүмкін? Ол өзін өзі тоқтата алмай кәмпитті жей берді дейсің. Не себепті далаға серуенге шықтыңдар? Өйткені дала Жылы болады деп, жылы болды. күн жылы болады деп, біз серуенге шықтық. Не себепті шықтық? Күн жылы болады деп шықтық. Яғни себебін білдіреді екен. Алдыңғы сөйлем, кейінгі сөйлемнің себебін білдіретін болса, ол себеп бағаныңқы сабақтас болады. Және біздің ажырататынымыз бұл не? Бұл үтір. Яғни екеуі екі сөйлем болып кете ала ма? Және екі әрекет болу керек екен. Жақсы, енді ондай болса шартты бағаныңқы сабақтас. Шартты бағаныңқы, қарсылықты бағаныңқы, мезгілі бағаныңқы, мекен бағаныңқы. Қалай есте сақтаймыз? Біз бұлай есте сақтаймыз. Шартты бағаныңқы, қарсылықты бағаныңқы. 2 2 с. Сосын мезгіл бағаныңқы, мақсат бағаныңқы, сын қимыл бағаныңқы, с деп аламын да. И соңғысы себеп бағаныңқы. 2 с дегеніміз сын қимыл бағаныңқы, себеп бағаныңқы. Ал енді осы 6 түріне 6 сөйлем құраймыз. Түсінікті ғой, иә? Иә. Сосын келесі сабақта құраған сөйлемдерімізді талдаймыз. Жақсы, сабақ